Банкроттық жайлы соттың шешімі бүгіннен бастап заңды күшіне енеді. Міне, осымен бәрі бітті дейді. Біткен жоқ, аман жоқ Қанатұлы. Алдыда әлі тексерістер бар. Не тексереді? Біз қарыздарымыздың барлығын банктерге рөстіріп бердік. Жоқ іштеңке тексеретін. Иә, бірақ бұл компанияны қалайсыз осындай дәрежеге жеткізгеніңіз тексереді. Егер де қандай да бір заң бұзушылықтар болса, сізді жауапкершілікке тартуы мүмкін. Қайда жауапкершілік? Осымен бәрі бітеді дедің ғой, Дилен. Жоқ, Қанатұлы. Мен сіздің және осы компанияның заңгері ретінде қолымнан келген бәрін істеп жатырмын. Бұл тек қана стандартты процедура. Алаңдайтын ештеңе жоқ. Хорошо, доча. Когда едем, позвоню. Аманжол, разве обязательно в аул переезжать? Нет другого выхода. Лида, не болған саған? Если не болған жоқ, вот с тобой что? Бизнес, квартиру, все потерял. Нас на улице оставил. Бизнес, квартира есть, я нужен. А когда этого нет, я не нужен, значит, да? Это же временно. Да, я потерял бизнес. Ну не мозги же. Опыт, знания, все при мне. Я все исправлю, я же обещал. А что будет с Айару? Я с ней уже поговорил. Она поживет у подруги. Сәлеметсіз. Сіздер кім боласыздар? Мен осы үйдің иесімін. Атым Аманжол. Жолдасым Лида. Сәлемін ғой. Мен сіздерді бұрын соң досы ауылдан көрмеппін. Келін болып түскеніме биыл 5 жыл болды. Сіздің келін болғаныңызға 5 жыл болса, менің көшіп кеткеніме 20 жылдай болып қалды. Қай үйдің келінсіз? Мен сіздердің көршілеріңізмін. Жүзге апам келіңіз. Иә, апам танисыз ба? Әрине танимын. Так, сіз Қайраттың келіншегі болдыңыз ғой, иә? Қайрат қалай, денсаулығы қалай? Қайрат авариядан кеткеніне биыл 3 жыл болды. Иманды болсын. Кешіріңіз, естімеппін. Ештеңе етпейді. Сонда сіздер көшіп келдіңіздер ме қаладан? Жоқ. Демалуға келгенбіз уақытша. Олай болса, чайғасы беріңіздер. Мен жақын тұрам ғой, бірден егер пұсы айтар. Жарайды, жарайды, рахмет. Құрметті ауылдастар, Сәуленің бас жаңалықтарынан біздің үйдің жанындағы бос үйге әлдегімдер көшіп келді. Суретін группаға жібердім. Аманжол деді ма, Аманқұл деді ма? Есімде жоқ. Таным жатсаңыздар, айтасыздар, е? Я келдік. Ой, я не знаю, дочь. Так страшно. Да, да, я стараюсь ради твоего отца, но... Мне кажется, я не выдержу.
Ай, отличник! Салам алейкум! Қалайсың? Қалай жағдай? Жақсы. Эй, қош келдің, молодец. Рахмет, рахмет. Эй, Омар, дым өзгермепсің ғой, а? Өй, біз қатын деген строго, халыңды ұстайды ғой. Жап жасын, түре бересің. Өзің қалай? Жақсы. Бүкіл ауыл деген шулап атыр ғой, ой, ба, сендердің отличтерің келді деп. Келгенім жаңа ғой, кім айтып жүр? Біздің ауылдың сыр үшінттерін білмейсің ба? Агентура ба? Бұрынғы ләззат апай сияқты ма? Иә, ләззат апай арай ма? Екеуі бір-біріне жіберіп тұрады да. Молодец, дұрыс болып келген. Әйтпесе, анда санда бүйтіп барып өтіп тұрамын ғой, үйге қарап дегендей. Қарайсың енді, кішкене үй деген тозып бара жатыр Халел отаның үйі. Жаным ашиды да. Қайта сен келіп, молодец, мына қара шаңыраққа қарап тұрасың. Е? Иә. Не? Жүрсің екен, көл жаққа барып келейік, кішкене әңгіме соғып, жас жақ еске алып. Кеттік. Кеттік па? Иә. Жолдан анда американы алатын жер бар ма? Ол не? Арақ па? Жоқ, кофе. Кофе ма? Ей, жүр, три банным алып беремін ғой. Мен сені жуайын деп отырмын, өздеріңіз. Кеттік. Жүр, мына рамка отырасың ба? Жоқ, өстік қой уже. Е, бұл кезің. Мына прикол есіңде. Е, қойсай. Е, сол, таза ауылды өзім жазып қалдым. Бәрі кетіп қалды. Сен келгенің жақсы болды негізі. Шынымды айтсам, ауылға келемін деп ойламадым. Е, осы сен қалада біресе бүлдіріп ауылға қашып келген жоқсың ба? Қойшы. Ертең жаңалықта көріп жүрмейсің сен? Жоқ әрине. Енді не ақ келдің? Бизнес партнерім лақтырып кетті. Қарызға батып, үйді бәрін сатып, осында келуге тура келді. Бәсе, қала десе жанын беретін аман жол. Не ап, ауылға қашып келді десем, сол екен ғой. Қатты депрессияға түсіп кеттім. Одан Лиданы әрең көндіріп, уақытша тұра тұрайық деп. Осында келдік. Қанша уақыт келді? Білмеймін. 3-4 ай шығар. Е, осы Алматыға немене бәрін жүгіріп бара бересіңдер? Е, ол ауасы лас, күні ойы пробкада, мынаны адамдар лақтырып жатады. Не істейсіңдер? Осы бес блокта тұра бермейсіңдер ма? Ауасы тап таза, суы балдай, ешкім лақтырмайды. Ары кетсе енді 1-2 мыңға біреу қарыз қысырып лақтырып кетеді. Иә, бірақ жұмыс, үлкен бизнес барлығы қалада ғой. Оның енді рас. Ауылда жұмыс жоқ. Бұрын осында келіп балық ұстап, ермек қылушы еді. Қазір ол да жоқ. Міне, қалғанын қураған қамыс. Ауылды бес бұлақ емес, бес қамыс десе болады. Ух, ей, ей, балық түсті. Тұр, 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 тұр. Қызымыз звондады. Что говорит? Говорит, что приедет к нам на каникулы. Серьезно? Классно же. Отдохнет как раз. Свежим воздухом подышит. Отдохнет. Скорее всего, испугается. Да нормально ты выглядишь, Лида. Да я про дом. Здесь вообще никаких условий нет. А я говорила. Давай поживем у моих родителей. Тем более они сами предложили. Лида, мы не будем жить у твоих родителей. У нас свой дом есть, такой же. Почти такой же.